Мен Тукбаева Мейрамкүл, 68 жастамын, Чымкент қаласында тұрамын. Өз басында жаңағы арахональный кистам бар құлағаннан, екі дізем ауырады, отырып тұра алмай, артрит, артроз үшінші степени бар, грыжам бар, протрузия бар, сосын екі бүйрегімді тас, сосын жаңағы двухсторонный киста деп МРТ-де түскенде заключение жасалған, сондай ауруларым бар, сосын на 12 сентябрь күні собранияға қатысып, на продукциялардың өнімнің қорытындысын естіп көріп, маған ұнады. Заказ беріп, 26 сентябрь күні алып, 27-сінен бастап бастадым ішуді. Соның арқасында, на питанияның арқасында бүйрегім пұрыстып ұстап, 12 ноябрь күні қатты ауырып, кетанап ішіп, 2 сағат қиналдым. 2 сағат қиналғаннан кейін, почкамнан на бөліндім, на тас түсіп, оны үш күн қиналдым. Сөйтіп 15 ноябрь күні осындай кішігірім тас түсті. Бұл енді бірінші Алланың арқасы, одан мына клеточный питанияның арқасында деп ойлаймын. Бұрын ондай болмаған. Мына екі дәріні де заказ бердім. Кеше үш күн болды алғаныма, кешеден бастадым. Бірінші күні сағат 10-да іштім жатар алдында. Таңғы 5:30-да бір-ақ рет оянып